Астанадағы бүгінгі қолайсыз ауа райына байланысты қала көшелерінде көлік қозғалысы қиындады. Көптеген жол көлік оқиғасы тіркеліп жатыр. Бұл жайында бізге полиция департаментінің өкілі Бауыржан Тоқжұманов тікелей қосылып телефон арқылы айтуға дайын. Бауыржан мырза, сіз эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Өткен тәулікте елорда жолдарында 144 жол көлік оқиғасы тіркелді. Жол көлік оқиғалары ауа райы мен көктайғақты ескермей жүргізушілер жол көлік оқиғанын әкеп соқтыруда. Жүргізушілер жылдамдық режимін, аралық норманы және қауіпсіз қашықтықты сақтамау нәтижесінде орын алуда. Жол көлік оқиғасының барлық қатысушылары жазғы дөңгелектермен жүрген. Ауа райының нашарлауына байланысты коммуналдық қызметтер қар тазалау техникасы іске қосты. Жүргізушілерді мұқият болуға және көліктерді жол бойына қоймауға қоғамдық көліктердің қозғалысына немесе қар тазалау техникасының жұмысына кедергі келтірмеуге шақырамыз. Елорда тұрғындары мен қонақтары өткізілген іс-шараларға түсінікпен қарауды сұраймыз. Полиция апатты қауіпті учаскелерде барынша көмек көрсетті, тәулік бойы қызмет атқаруда. Жүргізушілердің назарына қаладан тыс жерлерге барудан бас тартуды және енгізілген жол шектеулеріне мұқият болуды сұраймыз. Өзін және жол қозғалыс басқа да қатысушылардың қауіпсіздігі үшін жол қозғалысы ережелерін, жылдамдық режимін, қауіпсіз қашықтықты, маневр жасау ережелерін және бүйірлік аралықты қатаң сақтауды сұраймыз. Рахмет. Ақпаратыңызға рахмет. Бізбен телефон арқылы тікелей байланыста болған қалалық полиция департаментінің өкілі Бауыржан Тоқжұманов.